Сәлем, сәлем, достар. Сіздермен бірге мен әнші бала. Өздеріңіз білетіндей, қазіргі таңда балаларға арналған әндер аз. Сол себепті мен танымал әндерді өзіміздің тілде орындап көрем. Бүгін бізде жаңа ән, яғни мен қалай ауылға барып келгенім туралы. Ауылға барып, бір аптадай жаттым, қой мен ешкі бақтым. Қырға барып, жолды санап жаттым, сосын асық аттым. И жағымнан атам әжем келіп сабарлай, анасы ерді байла, байла тезірек. Сосын барып біздің қойды іздеп келдік атам мен көршіден. Ауылыңа демалысқа барғанда, алып кететін адамыңды арманда. Дөңгеленген дастарханның үстінде шай іштік, жасалған тардан да. Қалда жүріп өзінше боп өзгерме, шын бақыт тол бұйырады төзгенде. Таңдағаның қала болса егерде сол кезде, сен мені іздеме. Ұйықтағанын айт маған, ата жем ештеңе қылмайды. О, ештеңе қылмайды, бәрі бірде ештеңе қылмайды. Ауылыңа демалысқа барғанда, алып кететін адамыңды арманда. Дөңгеленген дастарханның үстінде шай іштік, жасалған тардан да. Қалада жүріп өзінше боп өзгерме, шын бақыт ол бұйырады төскенде. Таңдағаның қала болса егерде сол кезде, сен мені іздеме. Достар, бұл ән сіздерге ұнады деген ойдамын. Сол себепті осы әнді жаттап, аулада күнде айтып жүріңіздер. Және бұл әнді балаларда жаттап, көп таралады. Балаларға арналған хит әндер көп болсын. Қайырлы күн, достар! Бүгін Сәнқой балайдарында жазғы киімдер топтамасы. Раянаның үстіндегі көйлек 3 жастан 5 жасқа дейінгі сұлуларға арналған. Басысы өте сапалы матадан тігілген. Қанша кірлетсеңіз де, анаңыз сізге ренжімейді. Себебі бұл көйлек кір көтереді. Болғанса оңай жуылады. Бұл көйлектің сапасының мықтылығы сонша, әпкеден сіңіліге мұра болып қалады. Зейіннің үстіндегі жаздық үлгідегі киім теңіз жағалауында демалғанда кигенге арналған. Жазғы демалыста шомылуға барғанда кисеңіз денеге жеңіл әрі сәнді. Басындағы көк бас киімі күн көзінен сақтайды. Көзілдірігі киім үлгісін толықтырып, ерекше етіп тұр. Зейін жазғы демалысымды Каспий жағалауында өткіземін дейді. Соған арнап киімдерін де дайындап қойыпты. Демалысын қызықты өтсін Зейін. Саған, алуана қыз жаздың ханшайымы болып тұр ғой. Гүлді көйлегі, сәнді көзілдірігі, шашындағы гүлдері барлығы өзіне құйып қойғандай. Ханшайым алуаға қошемет көрсетіп қойыңыздар. Келесі сән қойымыз Алинор ақжидесі мен аяқ киімі бір-біріне жарасып тұр. Қоңыр қысқа шалбары қазіргі таңда сұранысқа ие киімнің бірі. Қараңыздаршы, керемет қой, иә? Батырдың үстіндегі жазғы жейде мен қысқа шалбары күн ыстықта терлетпейді, сапалы матадан тігілген. Ай жарайсың, Батыр, нағыз жігіттердің төресі. Біздің сәнқойларымызға қошемет етіп қойыңыздар. Жарайсыңдар, балақайлар. Анашым, бүгін жаңадан күтуші келе ме? Әрине, балам. Бір керемет кісі келе жатыр. О, сұрақтарың дайын ба? Бізде дайын. Ой, осы сұрақтармен басты қатырмай-ақ, мына кісіні ала берейікші. Анашым, уайымдамаңызшы, біз басын қатырмайтын сұрақтар қоятын боламыз ғой. Ай, білмеймін. О, ана кісі келді. Тыныш отырыңдар. Қазір, бір минут. Кіріңіз, кіріңіз.
Қайырлы күн менің күп-кішкентай қошақандарым. Қандай әдемісіңдер. Сендер үшін анау жақтан ат терлетіп келмесем де автобуспен келдім. Ой. Біз мұна кісі емес, мұна кісі біздің басымыз қатыратын сияқты. Балалар, танысып қойыңдар. Бұл кісі Айжан апай. Бұрын театрда істеген. Иә. Мен өзімнің өмірімді театрға арнаған адаммын. Сол себепті бала күтушінің рөлі мен үшін түк емес. Бүгіннен бастап мына балапандар менің көрерменім болсын. Мен бар ғой, сізді бір жерде көрген сияқтымын. Мені ме? Кинодан шығар, мен актрисамын ғой. Керемет, балалар естіңдер ме? Кинода түседі екен. Сұрақтарың бар ма? Бізде бар. Біз жылап қалсақ не істейсіз? Бірінші, бізді жұбатасыз. Екінші, бізге қойылым қойып бересіз. Үшінші, ұрсасыз. Төртінші, ата-анамызға айтасыз. Ой, алтындарым о, мен сендердің жылағандарыңа қалай қарап тұрамын? Өзім бірге жылап қалатын шығармын бірге. Мен де сеніп қалдым ғой. Апай, менде де бір сұрақ бар еді. Сіз үнемі жұмсақ бала күтушісі бола аласыз ба? Немесе қатал болуыңыз мүмкін бе? Енді ол сендердің тәртіптеріңе байланысты ғой. Мен жұмсақ та бола аламын, қатал да бола аламын. Кәне, тұрыңдар да сабақтарыңды орындаңдар. Одан кейін ұйықтайсыңдар. Әйтпесе тәтті жоқ сендерге кешке. Әзілім ғой, қайтыңдар, қайтыңдар, әзіл! Образыңыз маған қатты ұнады. Қойыңызшы. Арғы сондай адам. Болды ғой, кез келген рөлді сондай аламын. Мен актрисамын ғой. Ал гонорар қалай болады? Уайымдамаңыз. Келісеміз ғой. Болды. Аналар, шынымен де шошып кеткен сияқты. Мен сондай қуаныштымын. Өзім де шошып кеттім ғой. Қазір. Әй, Айболат, бұны сауық болмайды қой. Үйге айтар сен болады. Сабақ болған жақсырақ болушы еді. Сәлем, достар! Эфирде бала сұхбат. Ендіше біз бастаймыз. Бізбен бірге болыңыздар. Бүгін бізде қонақта актер Самат ағай. Сәлемет пе, қош келдіңіз. Сәлем. Қалыңыз қалай? Рахмет, жақсы, өзіңде қалай? Жақсы. Өскенде кім боласыз? Өскенде ғарышкер болам. А жоқ, артист болам, актер. Жақында эфирде Айока телехикаясында сізді көрдік. Сол жайлы айтып бересіз бе? Ол өте қызықты. Телехикая, ол кезде өте көп жануарлар болады. Сол жануарларды жаңағы Айока, кішкентай қызым боп ойнайды. Сол қызым асырап, әртүрлі жануарларды ала береді, мен оған алып бере беремін. Қандай жануар туралы, мысалға тышқан болса тышқан, қандай жануар деген сияқты сондай ақпараттар болады. Өте қызықты. Көріңіздер. Әкесі болып ойнау оңай болды ма сізге? Айока өте көңілді қыз, өзі өмірде де атпен түскен серияда сол кезде қиын болды. Енді бұл аттың үстінде жүретін еткен абай өте жақсы болды негізі. Аттан қорқасыз ба сонда? Жоқ, аттан қорықпаймын ғой. Ана не болды қандай? Бір ашулы болды ма, сол кезде көңілге жоқ болды ма, сондай болды. Аттан қорықпаймын ғой, мен атты өскен боламын ғой мен. Ол телехикаяға қалай өттіңіз? Арнайы кастинг өттім, үлкен бір байқау болды. Сол кезде өзінің бір белгілі рөлдерін береді, сөздерімен жазып береді. Сонымен оқып, айтып, сөйтіп шақырды.
стилистке түсесін деп жана алдысын деп. Сөйтип кастингтен өттүм го, бәрі сияқты. Мен кино түсірем. Жақында маған актер керек. Мен сізге кейіпкерлерді айтам, соларды сынтып берсеңіз, киноға шақырам. Оо, жақсы, келістік. Қандай кейіпкерді ойнау керек? Біріншісі Батыр. Батыр? Алтай мен Делдің арасы қайран қазақтың жері. Мұна тұрған Ақотау, ана тұрған Алатау деп осындай. Осындай батырлар. Тосын найзаны ұстап алып, найза алмай тұр ма өзі? Екіншісі ұйықтап жатқан адам. Ұйықтап отырған болсын, иә? Ничего сау. Тамаша, сіз өттіңіз. Келістік онда. Эфирде Айока деген бағдарламада қандай жануар бар деп қорықтыңыз? Негізі ешқандай жануардан қорыққан жоқпын. Тек ұсқынсыз тышқан, сұр тышқан. Сол кішкене ұсқынсыз болды андай. Қолға ұстауға деген сияқты түрі де андай. Ал былай қорқынышты ешқандай жануар болған жоқ. Тек жылқыдан қорықтым, жаңа айтқандай. Жүріп кетті, сөйлеп. Ал былай жануардың бәрі ұнады. Өрмекшіні асырағым келді өзіме. Бірақ ол өрмекші басқа біреуге кетті. Осы эфирде Айоканың жалғасы болады дейді негізі Дубайда. Алла жазса, әмин. Үйдегі Самат қандай? Қарапайым, қазақтың қарадомақ баласы. Ән айтасыз ба? Ән жүгіріп шықтым белеске, белес жақын емес пе? Осы отырған отырыс бір ғанибет емес пе? Яй, дейтін рөлім болған. Бізді көріп отқан балаларға тілегіңіз болса, мархабат. Тілегім балаларға сабақтарын жақсы оқыңдар. Әкешін тыңдаңдар ең бастысы. 5-6 жасқа дейін осы жетет. Сосын кейін 11 жасқа дейін тағы деп айтып кетемін. Самат аға, сізге көп-көп рахмет. Келесі кездескенше. Осымен сұхбатымыз тәмам. Сіздермен болған мен Айлин. Қош, сау болыңыздар. Ал құрметті әріптестер, бүгінгі жиналысқа қош келдіңіздер. Бала мәслихатының күн тәртібінде елдегі өзекті мәселелер. Менде бір шағым бар. Тұра тұрыңыз, бүгін әңгіме басқаша. Біз үлкендерге шағым айтып жүрсек, бізге де үлкендерден шағым түсіпті. Ол қандай шағым? Қазір қоғамдық көліктерде үлкендерге орын бермейтін балалар бар екен арамызда. Бұл не деген бассыздық? Бассыздық емес. Балалардың мектеп сөмкелері тым ауыр. Я, біз осы мәселені талқыладық, бірақ әлі шешілмеді. Шағымдар бұнымен бітпейді. Қазір бастарын телефоннан алмайтын балалар көбейіп жатыр. Ойын ойнап, уақыттарын босқа өткізеді екен. Бұл не деген бассыздық? Бассыздық емес, түсінуге болады. Балалардың ойын ойнағысы келеді. Оның үстіне біз тыныш отырсын деп телефон беріп өсірген үлкендердің өздері. Дей тұрғанмен, біз бұл мәселені барлық баланың құлағына жеткізуге міндеттіміз. Солай ма? Әріптестер, бүгінгі жиналысымыз аяқталды. Қош, сау болыңыздар. Сау болыңыздар деймін. Достар, ал енді бала ғой жобасының әнұранына бәріміз бірге билейік.